Судьялар одағының кезекті 6-шы съезіне Қарағанды облысына қатысатын 53 делегат дайындық үстінде. Олар бас қосып елбасының қатысуымен өтетін алқалы жиында қандай мәселе көтеретіндерін пысықтап алды. Болат Имашев съезге осымен 2-ші рет қатысқалы отыр. Судьялардың 5-ші съезінен кейінгі 4 жыл ішінде сот жүйесі айтарлықтай жетілдірілді. Елімізде әкімшілік кәмелеттік жасқа толмағандармен жұмыс істейтін әрі мамандандырылған соттар жұмысын бастады. Дейтұрғанмен шешімін таппаған мәселелер де жетерлік, дейді делегат. Айталық, зейнеткерлікке шыққан судьялардың зейнетақысы тым төмен. ТМД елдерінде жалақының 70-80% төленсе, біздегі зейнеткерлер бар жоғы 56 мың теңгені қанаға тұтады. Сонымен қатар судьяларға көмекші аса қажет, әрі медиаторлар сан көбейту керек, дейді жиында сөз алғандар. Біздің Қазақстан Республикасы бойынша 15-20-30 жыл істеп зейнетақыға шығады, зейнетақысы 56 мыңнан аспайды. Енді осы проблемаларды мүмкін біздің ойымызша 6-8-де көтерілетін шығар деп отырмыз. Сот жүйесінің әрі қарай реформаларын жаңашыла біз бағыт-бағдарлығы болады деп соған күтудеміз.